Түркістан облысының тұрғындарын кенеттен пайда болған пирамидалар таң қалдырды. Қазығұрт тауында 3 метрлік 4 пирамиданы көрген тұрғындар бұларды кім салғанын айтып, желіде түрлі пікірлер қалдыруда. Біреулері тіпті бұл пирамидаларды бөтен планеталықтар орнатты деген болжам айтып жатыр. Қазығұрт тауында пайда болған пирамидалар жергілікті жұрттың назарын аударды. Биіктігі 3 метрге жететін фигуралардың туындауын халық түрлі себептерге болжауда. Десек те, пирамидаларды кімнің салғаны анықталды. Өзін профессор әрі қазығұрттануш деп таныстырған Бералы Артықалиев бұларды өзі тұрғызғанын айтуда. Бұл пирамидалардың энергетикасы адамдыкіне қарағанда 10 есе күшті. Байқағандарыңызда елімізде коронавирус оқуалы тұрақталып келеді. Бұл мен 4-ші пирамиданы салып біткеніме тікелей байланысты дейді ол. Сөзінше, бұл пирамидаларды тұрғызуға профессорға Мұхаммед пайғамбардың өз аян берген. Намаз оқып жатырғанымда пайғамбарымыз келіп, дайынсың ба деп сұрады. Мен дайынмын деп жауап бердім. Сол кезде ол Қазығұрт тауында бұрын 7 пирамидалардың болғанын айтып, егер олар қайта орнатылмаса, әлемге түрлі індет келіп, соғыс басталатын, орасан зор жарылыстар орын алатынын жеткізді. Бұл пирамидалардың биік 3-тен 7 метрге дейін жетеді деп қосты Бералы Артықалиев. Бұған қоса Қазығұрт танушы пирамидаларды салуға көмек сұрап барған жерім қалмады дейді. Тіпті Кәрім Мәсімовқа да хат жолдапты. Оның ауызша келісімін алғаннан кейін демеушілердің ақшасына фигуралардың құрылысын бастапты. Профессордың айтуынша, ол пирамидаларды былтырғы жылдың шілде айында бастап орнатып келеді. Оларды салуға Қазығұрт тауы бекер таңдалмаған. Өйткені 12 мың жыл бұрын дәл осында алғашқы пирамидалар болған. Ал Қазығұрт әкімдігі бұл жерге пирамида салу заңсыз екенін алға тартып, тіпті Бералы Артықалиевті жерді заңсыз иемденгені үшін сотқа берген. Қалалық сәулет басқармасы бұл құрылыстың заңдылығын тексеруде, іс сотқа жіберілді. Оның бұл жерге пирамида салуға рұқсаты жоқ дейді Қазығұрт ауданының жер жөніндегі бөлімінің басшысы Сәбит Әлсейітов. Шенеуліктер артына түсіп алғанына қарамастан, Бералы Артықалиев келесі пирамиданы құрылысын бастағалы жатқан көрінеді, ал оның биіктігі енді 7 метр болмақ. Мен биліктегілерге егер бұл пирамиданы салып бітірмесем, 13 қыркүйекте әлемде 19 ядролық жарылыс болатынын жеткізе алмай келемін деп қосты. Пирамидаларды тұрғызу үшін профессор құм, тас, цемент, су, шунгит және аспид тастарын қолдануда. Бералы Артықалиев шунгитті пайғамбардың өзі энергетиканы күшейту үшін қолдансын деп айтқанын және бұл біздің еліміз бен бүкіл әлем жұртшылығын аман алып қалуға септігін тигізетіні туралы аян еткенін алға тартады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.